Ел азаматтары президенттік сайлауға белсенді қатысты. Дәл қазір орталық сайлау комиссиясынан дауыс бергендер туралы мынадай мәліметтер келіп түсті. Кешкі сағат 6-ның көрсеткіштері бойынша Астана қаласы электоратының 88,29% дауыс берді. Алматы қаласында сайлаушылардың 73,17% өз таңдауын жасады. Ал сайлаудаса белсенділік танытып отырған Ақмола облысында сайлаушылардың 94,81% дауыс берген. Ақтөбеде бұл көрсеткіш 85,5%-ға тең, Алматы облысында сайлауға 91,17% дауыс беруші қатысса, атыраулық сайлаушылардың 92,96% ел президентін таңдауға келді. Ал Шығыс Қазақстанда бұл көрсеткіш 93,55%, Жамбыл өңірінде 92,97% және Батыс Қазақстанда 90,16% азамат сайлауға қатысты. Сондай-ақ Қарағандыда 91,12%, Қостанай облысында 91,27% сайлаушылар өз таңдауын жасады. Қызылорда өңірінде 93,68%, Маңғыстау облысында дауыс берушілердің 88,45% сайлауға келді. Павлодар облысында бұл көрсеткіш 90,23%-ға тең болса, Солтүстік Қазақстанда 93,86% және Оңтүстік Қазақстан өңірінде электораттың 93,55% дауыс берген.